Йоу, хей, бірінші достар, сіздермен бірге мен Дарсвет. Достар, мен мистер Бист емеспін. Коммент жазбай қойыңыздар, достар. Достар, бүгін мен мистер Бист болып пранк жасайтын боламын. Жителерге. Так, қазір жителді тауып алайық. Достар, мына Жана деген мына ютубердің үйін жарып тастаған болатын. Так, негізі ютубердің үйі ана ненің астында еді. Так, кеттік жителге барайық. А, житель әніп тұр екен ғой. Кеттік, достар. Бастайық. Е, житель. Е, житель. Е, ба, сен мистер Бисттің ба не? Маған ақша берші. Қазір, күт. Бірақ мен саған ақша беремін, сен өзіңнің үйіңді маған жарғызасың, давай ма? Е, давай, давай, айтсам болды ғой, мистер Бист, братан, маған ақша берсең болды ғой. Давай, онда мен кеттім. Е, мына достар, міне, ана жителдегі мистер Бистті ойлап қойды. Сосын деген, короче, ең соңында пранк деп айтатын боламын. Мен қазір мына жителдің үйін жарамын. Так, кеттік. Так, мына нелерін алып тастайық. Картоптарын ше. Босқа кетеді картоптары. Так. Өзі, қазір менде творческий не бар ғой. Так, не аламыз? TNT. Сосын мынаны аламыз. Так, болды. Достар, дайынсыздар ма? Лайк басып қойыңыздар. Так. Мынаны, мына, былай, былай. Былай, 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 былай. Так, ең соңына. Так. О, мына, сындыр, сындыр. Қаш, қаш, достар, артымызға қараңыздар. О, ема. Ұшырып жіберді ғой мені мына. TNT. Ё-моё. Так. Кеттік мына жителге. Е, житель, мына жер жарылмай қалған ғой. Кеттік, жақындайықшы. Е, житель, ана жерді жарамын мен. Е, ол жерден тағы да ақша от. Ой, ақша бола ма не? Так, кеттік, достар, жарамыз. Так, қоямыз, қоямыз. Е, кеттік, шыға алмай жатырмын. Достар, шыға алмай жатырмын. Уф, шықтық қой. Так, енді мыналардың бәрін лақтырып тастау керек, достар. Так, лақтырып тастай берейік. И наоборот, уже бәрін лақтырып тастайық. Кеттік жителге. Так. Е, житель, мен қазір видео түсіріп жатырмын. Подписчиктерге подписаться етіп кетсін деп. Е, мистер Бисттің подписчиктері кетіңіздер. Қазір мен саған сыйлық беремін. Так, мына крыса ғой. Чо, қалай, жақсы ма? Е, ба, мистер Бист, рахмет саған. Достар, сендер арнаға тіркеліп лайк басып кетіңіздер. Так, енді не істесек болады, достар? Қандай пранк жасасақ болады екен? Так, а, менің есіме түсті, достар. Короче, достар, менің, так, е, мына үйді жарып тастайықшы. 2 TNT қойып па, жарып тастайықшы. Так, мына мында ютубер екеуі үйін ауыстырып жіберді, достар. Так, мынаны қазір жарып жібереміз. О, о, тек мына үстіндегі 2 ағаш, 4 ағаш деген жарылмай қалды. Достар, менде идея бар емес пе? Идея: мына машинамды өтірік ана жительге берем. Қазір кілтін алып алайын, кілтін алып алайын. Короче, сосын мен пранк деймін, мен Дариш KZ деймін. Сосын ол маған жыны келеді. Короче, сол қазір барайық, ана жерде тұр. Ой, ё-моё, басып кеттім ғой. Өтірік басқандай қояйық, басып кетпесе болды. Ой, так, басып кетті ма, не? А, жоқ, басып кеткен жоқ. Ей, житель, мә саған мына ключ. Ема, Мистер Бист, саған көп көп рахмет. Е, оқасы жоқ. Е, ойнап айтамын, мен ғой Дариш KZ, мал. Ема, Дариш KZ, қазір мен сені өлтіремін. Ема, достар, достар, отау, отау, қаш, қаш, достар, қаш, қаш, ей, қаш, тез, тез. Ертең келемін, достар. Видео сонымен аяқталды. Лайк басып, арнаға тіркеліп кетіңіздер. Давайте.